сәлеметсіздер ме достар. Бүгін мен өскемен қаласында не адресная справка алдым. Сонда мен баяғыда естеріңізде болар, естеріңізде емес, баяғыда демек қойыңыз, күні кеше очередьке тұрып адресная справка беретін. Қазір олай емес, қазір ЭЦП дегенді аласыз. Енді ЭЦП деген ол телефон нөмірмен де алуға болады. Бұл не терминал, өзімде таңғалып қалдым. Сіздерде тоңға барғанда осындай терминал болады міне. Мынандай. Бұл терминал дегенде компьютер отырған, тек қана түрі де басқаша, мына монопад, ноутбук, нетбук, компьютер деп кете береді. Бұл да сондай бір терминал сияқты компьютер. Сөйтіп, мен мына жерде бірінші өзінше алғым келді телефон нөмірмен, как штейді. Бірақ, алайын десем, телефон нөмір тіркеу керек дейді. Телефон нөмір тіркеу үшін біз, мен неге очередке барып тұрдым, очередке барып тұрғаннан кейін, я очерд алдым, талон білесіздер ғой, сонда очерд алдым, одан кейін мені бір кабинетте емес, сол бана консультантқа жіберді операторға. Оператор маған телефон нөмірме код келет, айта қойыңыз деді. Мен айттым телефон код айтқаннан кейін ол менің телефон нөмірімді ЭЦП қалдырып берді. Яғни ол ЭЦП емес, сол ЭЦП-нің бір түрі. Көптеген қызметтерді сол телефон нөмірі арқылы аласыз деп отыр. Сөйтіп адресная справканы алу үшін мен сол нөмірімді тіркедім консультанттан. Консультант тіркеген, көп тіркеген жоқпын, очередь көп болды, бірақ тіркеу минут емес, бір 2-3 минут болды. Болды, содан тұрдым да осы терминалға келдім. Я қызық, терминал, Егофтың терминалын келдім, получить, ішінде түрлі қызметтер бар екен, кәдімгі компьютер сияқты. Получить не дедім, бана адресная справка дедім, кәдімгі бетал ең бас страницада тұрады мына жерде. Получить не дегеннен кейін, сосын кішкене жай былай сөйлеп отырсам айып етпеңіздерші. Сөйтіп получить дегеннен кейін код телефоныма код келеді деді. Сол кодты мен жаздым. Сосын өзі распечатать деген бар, ары опана инструкция бойынша көмектеседі сізге адамдар, білмесеңіз распечатать дедім, міне автоматты түрде осы жерде шығарып берді маған. Керемет, мына жақтан да шығарып береді, яғни сіздер біреу екеу кете береді, сөйтіп шығарып берді. Болды, сосын алдым, керемет. Сонда түсіндіңіздер ғой, осыны дәл осылай шығарып береді. Сөйтіп мен келдім, бірінші талон алдым, екінші консультантқа жіберді. Консультантқа телефон нөмірім код келет деді, оған айттым, 3-4 минут болмай ол жасап берді. Одан кейін терминалға барып мен код келді екінші рет, тағы да тердім терминалға. Болды, маған адресіме справка берді. Болды, сонда айтпақшы дайын болыңыз, кем дегенде 2-3 сағат отырып қалуым мүмкін. Мен бүгін 2-3 сағат отырып қалдым. Сондықтан сіздер мүмкін тез болар, адам санына байланысты ғой.